Дежавю. Көрген едім бұрын бәрін, кенет назар аударғанын, дәл осылай бұрылғанын, дәл осылай таңғалғанын. Қимаймын деп сол даланы, әңгімесін айтады әлі, сәл мұңайып салған әні, бүгін тағы қайталанды. Ол отырды түсі қашып, еске салып күздің күнін, дәл осы бір ұшырасу, болған сынды 100 жыл бұрын. Сәт қой деп ем кешпей тұғын, тағы міне кезіктірдім. Оның қазір не істейтінін іштей ғана сезіп тұрмын. Шешімі жоқ сұрақ әр күн, өмір сырын білдірмеген, өткен күнін бір адамның қайта сүріп жүрмін бе мен. Ассалаумағалейкум, қадірлі кітап құмар көрермендері, кітап сүйер жастар. Бүгінгі біздің қонағымыз Қазақстан Жазушылар Одағының мүшесі, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, талантты ақын Олжас Қасым. Олжас, қош келдің. Қош көрдік. Дежавюді оқып отырып, менің ойыма әрбір адам ғұмыры ғана емес, әдебиет адамының ғұмыры, яғни әдеби буындардың ғұмыры ойға келіп отыр. Өйткені қай заманда болмасын, ақындар өзгермейді. Ол ақын 19-шы ғасырдың ақыны болсын, ол 20-шы ғасырдың ақыны, ол 21-шы ғасырдың ақыны, бірақ солар кешкен мұң, солар кешкен ой, солар кешкен қайғы, солардың ішіне түскен дерт, зар мүмкін, соның барлығын бізде кешеміз. Әрбір буын жаңадан кешеді. Содан кейін жаңа бір жаралы сезімдердің тарихын жазады, жаңа бір кейде бір беткей, кейде жасқанша ойлардың тарихын жазады. Сенің осы бір жан райы кітабыңдағы дежавю өлең мен осындай бір ойларға жетелеп отыр. Жалпы сендердің буындарыңның, мысалы Төлегендердің, я болмаса сенің туған ауылыңдағы Төлеужан Смайловтардың, я болмаса Мұқағайлардың, Жүмекендердің, Кеңшілік Қасымдардың өмірінен, я болмаса әдебиетке келуінен, әдебиетте өмір сүруінен айырмашылығы бар ма? Сен қалай ойлайсың өзіңнің жеке ақындық ойың? Әрине, сол дәуірдегі ақындардың өмірінен, олардың кешкен сезімдері, ойлары, жалпы жағдаяттармен біздің өмірдің ішінара ұқсастықтары бар. Дегенмен енді біз жаңағы еркін ғасырдың, жалпы егемендіктің, тәуелсіздіктің толқыны болғаннан кейін бізде ой еркіндігі, сана еркіндігі олардан қарағанда енді басымда болды ғой деп ойлаймын. Ол кезде Төлеужан, Төлегендердің дәуірінде көп нәрсені жазғысы келсе де жаза алмай кеткен жағдайлары бар. Бір астыртын емеурімен жеткізгенде шығармалары бар. Ал біздің дәуір сол, біз өлеңмен не айтқымыз келді, жалпы уақытқа қандай ойларымызды естірткіміз келді, біз шама шарқымызша өзіміздің еркіндігімізбен жеткіз алдық деп ойлаймын. Дегенмен де осы сөз бостандығы, ой бостандығы дегеніміз кейде бір шамадан асып кету, жаңағы жоқтан бар жасау деген дүниелерге алып келгенде рас. Бірақ дегенмен бізде сол ақындардың жалпы жан райында болған өзгерістерді, жалпы сезімдерді бізде кешті деп ойлаймын. Мына сенің кітабының ішінде «Жарылыс» деген поэма бар. Бұл қазақ әдебиетінде қазақ ақын жазушылары көп бара қоймаған тақырыптардың бірі. Бұл табу дейді ғой, табу тақырып болған кезінде далада үнсіз, халықта үнсіз көнген, үнсіз кәдімгі
тәніңе жаныңа түскен жараны үнсіз ғана өзің шалап өзің сипап өмір сүрген. Мысалы осыны айтудың өзі былайша айтқанда бұл жаңа заманның сөзі екенін көрінеді. Жалпы осы поэмаға қалай келдің? Және айтқың келген идеяны, көрсеткің келген идеяны ашып көрсете алдың ба? Енді бұл жарылыс поэмасы ол өзі жазылуға тиіс шығармалардың бірі болды деп ойлаймын. Өйткені біздің жалпы сол Семейдегі халықтың мына Қарағанды жақтағы мына Қарқаралы өңірі бар. Басқа да өңірлердегі мына жарылыстар көп жағдайда айтылмай бүркемеленіп келді. Бізде сол жарылыстан кейінгі жаңа ана поэманың ішінде бар дегелеңикум деген өсімдік жаңадан өсіп шыққан екен, оны ғалымдар зерттеп сондай ат берген екен. Сол дәл дегелеңикум сияқты бізде сол жарылыстан кейінгі қаулап шыққан біз ұрпақпыз деп ойлаймын. Сондықтан осы поэма жазылды. Және де тағы бір әсер еткен дүние кезінде осы жарылыстан зардап шеккен сол өңір халқына әлеуметтік қолдаулар көрсетіледі деген сияқты заң аясында сондай жеңілдіктер қарастырылып кезінде іске асқан екен. Бірақ біз өзіміз сол өңірде туып өссек те ондай ешқандай бір заңның аясында ешқандай қорғалмаған буын болдық. Әлі күнге дейін біз осы жаңағы сол Семейдің полигоннан зардап шексек те біз ешқандай қорғалмаған сол күйінде тұрмыз. Мемлекеттен де ешқандай қолдау жасалмай жатыр. Бұл енді жеке мәселе емес, айтып отырған бұл жалпы сол жақта халықтың тағдыры. Сондықтан енді бұл жаңа Википедияда жаңа ғаламтор беттерінде жазылған дүниелерден өзге бұл жерде көп поэмада айтылмай қалған жеке тұлғалардың біз қазір батыр санап сол зұлматтың парағын жапты деп жаңағы сол ерлік істі жасады деп жүрген батырларымыздың әргі жағында да тұрған ұлт батырлары бар екені осы поэмада көрініс табады. Мәселен, осы біз айтамыз, бұл жерде негіз полигонды жапқан осы бірінші президент, содан кейін Олжас Сүлейменовтердің аты жиі айтылады. Дегенмен оның ең басында Мұхтар Әуезов тұрған. Мұхтар Әуезов ең алғаш осы Абай өңіріне барып, халықтың жағдайын көргеннен кейін Қаныш Сәтбаевқа барып айтады. Сен енді Қаныш Сәтбаев ол кезде Қазақ ғылым академиясын басқарып тұрған. Сенің қолыңда мүмкіндік бар ғой. Сен осы жаққа бір ғалымдарды жіберсең, ана жақта халыққа өтірік информация беріп жатыр жоғары жаққа Мәскеуге. Ол жақта жаңағы сол жақтағы тұрғылықты жердегі адамдар мына малмен біте қайнасып мал шаруашылығымен өмір сүріп жатыр, сондықтан ауыр дерттердің барлығы сол малдан жұғып жатыр деген сияқты сондай өтірік ақпараттар жөнелткен. Бірақ бұл сол Қаныш Сәтбаев көшпелі сараптамалық жаңа экспедиция жібереді. Сол кезде Бақия Атшабаров деген ғалым болған, ол кісі сол жерде сол Семей полигоны атом бомбасы жарылғаннан кейін жаңа аурулар мүлдем бұған дейін болмаған дерттердің пайда болғанын нақты дәлелдеп ғылыми түрде соны Мәскеуге жіберіп, содан кейін барып оған назар аударыла бастаған. Сол негізгі Семей полигонының жабылуына сол Невада Семей сияқты қозғалыстар емес, бұл жерде нақты сол халықтың
жанын ауыртқан мына дерттің қайдан шыққаны, оның қандай трагедияға алып келе жатқаны нақты ғылыми түрде дәлелденгеннен кейін барып, бұл семей полигоны жабылды деп ойлаймыз. Осындай бір айтылмаған ақиқаттар осы поэманың ішінде кездеседі. Жалпы осы біздің өзге ғасырда былай қойғанда 20-шы ғасырдың өзі кәдімгі қазақтың тіпті генетикасын өзгертіп жіберетіндей бір қауіп-қатерге зар зобалаңға толы болды ғой енді. Ол ашаршылықтың өзі, дүниежүзілік соғыстың өзі, мынау кәдімгі Ұлықбек ағамыздың өлеңі бар еді ғой, жарылыстан көз ашпаған даламай деп. Жарылыстар бар, одан кейінгі уақыттағы әртүрлі мысалы жағдайлардың барлығы біздің халықты өзгертті шынымен. Біздің тек қанымызды, жанымызды ғана емес, ойлау жүйемізді де, біздің тіпті дүниетанымыздың өзін өзгертті. Мысалы сенің мына кітабыңды қарап отырып, тақырыбының өзі жан райы. Жан райы, жаңа ұрпақтың, енді сол өзгерген халықтың сол катарсис дейміз ғой, яғни қайғы қасіреттен кейін тазарып шыққан жаңа ұрпақтың жан райы қандай? Жаңа ұрпақтың, әдебиеттегі жаңа ұрпақтың мүмкін. Мысалы, көп жағдайда бізде үлкен буын мен аға буын мен кейінгі жас буынның арасында бір белгілі бір әлі де бұзылмаған кезінде қаланған бір кірпіш қорғандар бар секілді де, әлі де жастарды көп түсінбейтін секілді байқаса, ол тек қана әдебиет дейміз, ол барлық салада, барлық салада мысалы. Сонда жаңа заманның адамы, жаңа жас қандай, оның жан райы қандай? Енді біздің буында біз сол жаңағы тәуелсіздіктің алдындағы бір алмалы төкпелі замандармен тәуелсіздіктен кейінгі бір қалай айтсақ болады, бір жайма шуақ кезеңдерді көріп қалдық. Бұл жерде жаңа күрмеуі шешілмеген сол жаңа арпалыс алақұйын заманалар дейді ғой Қасым Аманжолов, сол секілді бір арпалыс алақұйын заманалардың бір жаңа буырқанып келіп тоқтап, ана жақтан бір мүлдем басқа қайшылығы бар сондай бір дәуірлердің біте қайнасуымен біз сол нүктеде қайттан өзіміздің жаңағы тіршілігімізді бастадық. Сол кезде біздің санамызда бір еркіндіктен қарағанда бізде бір алаңдаушылық, бұл дәуірден кейінгі бізден кейінгі буын қалай болады, олардың жаны неге ауырады деген сияқты сондай бір сезімдерді өткеріп жатырмыз. Сондықтан біздің буын жаңа уақыттан ерте жетіліп кетті деп ойлаймын. Бірақ та сол аға буын әлі де бізді жаңа баласынып, біздің ойларымызды әлі де жаңағы піспеген жасыл алма сияқты көретіндей бір әсерлерді бір байқаймыз. Әр әдебиетке келген буын өзімен бірге бір нәрселерді ала келеді. Әр әдебиеттен өткен буынның сол өзімен қалып кететін нәрселер болады. Тіпті белгілі бір идеялар ғана емес, құндылықтардың өзі сол буынның еншісінде қалады. Сол буыннан ары қарай ол я жалғаспайды, я жалғасса да жаңа бір сипат алып кетеді. Мысалы кеңестік соцреализм дейміз ғой, социалистік реализмге дейінгі мысалы алаш ақын жазушыларының идеялары да, мысалы мағжандардың поэтикалық ойлау жүйелері де, оның барлығы солармен бірге қалып кеткен секілді. Арадағы бір 70 жыл кеңес заманындағы жағы социалистік реализмнен кейін дәл соны жалғап кеткен ұрпақ келді ме, келе алды ма, әлі күтуліміз бе оларды? Яғни сол мағжандарды, сол ілиястарды, сол жағы жүсіпбектерді жалғаған, бейімбетті тіпті. Біздің қазақ әдебиеті, қазақ поэзиясы, қазақ прозасы әлде басқа жолмен кетті ме? Бізде жалпы мына алаш ардақтылары өзі олар енді асыл текті,
Және де олар жан жақты болды ғой. Мысалы, бір ғана тұлғаны алатын болсаңыз, ол жаңағы математикаға да, физикаға, психология, жаратылыстан ғылымдары, мына психологияны да жазған жаңа пьесалары да бар. Біз жан жақты болған. Бізде одан кейінгі жалпы келген буындардың ішінде мына осы мына Қасым Аманжоловтар, Мұқағалилар, сол жұмекендердің дәуірінде ғана сол алаш ардақтыларының бір идеяларының бір үзіліп жалғанған кездері болған секілді. Одан кейінгі буын әлі де алаштың жаңағы аңсарына, алаштың мұратына әлі де жақындай алмай жатқан секілдіміз. Оған енді әртүрлі себептер кірігіп кетіп жатыр. Жалпы бізде алаш ардақтыларын түсіну үшін біз олардың жоғалтқан дүниелерін тауып, жалпы ұлт ретінде біз алашты алаштың жаңа кем-кетігін толтырған кезде ғана барып біз сол ардақтылардың ойларын жалпы миссиясын әрі қарай жалғастырып әкете алатын секілдіміз. Мұхтар Шахановтың бір өлеңі бар ғой. Бір жас ақын көтерілсе мінберге жұрт түсінбей қалмас екен деп тұрам. Сол секілді мына әр буын келгенде бір өзінің ұстанымдарымен, өзінің көзқарасымен келеді. Мысалы сен енді біз қатар келдік арамызда бір 5 жыл. Қанаттас буындарымыз мысалы. Сонда мысалы мен өзіңді алғаш көргенде бір ойлы ақынның келгенін сезінесің де сенің өлеңіңнен. Сол кезде бір глобус деген бір өлеңдерің болды ғой. Сонда өзіңнің мүмкін табиғатыңның бір қоңырлығы ма, өзіңнің бір момындығың ба, және ана өлеңдеріңде де сондай сол қоңырлық, сол момындық бар да, бір көбірек төлеужандардан гөрі көбірек жұмекендерге тән бір мінездер бар. Мысалы, поэтикалық ойлау жүйенің өзінде мысалы көбірек сол даланың өзінде бір сондай бір қоңыр нәрселер. Міне осы ендігі уақытта мысалы осы уақытқа дейін бұл нешінші кітабың қазір шыққан? Екінші кітап. Иә, алдағы уақытта мысалы мен тек қана осы лирика, философия лирикадан бөлек сен балалар тақырыбына да өте кәдімгі белсенді қалам тартып жүргеніңді білем. Иә, алдағы уақытта қай тақырыптарға бару ойда бар? Қандай жанрларға бару? Жалпы енді жаңа айтып өттім ғой, сол алаш ардақтылары, соларды енді алдымызға жаңағы үлгі ретінде ұстаймыз ғой соларды. Жалпы мен осы шама шарқым келгенше осы әдебиеттің бірқатар жанрларына барып сол өзімді дамытқым келеді. Мысалы бізде Жарасхан ағамыздан кейін мына эпиграмма дейміз ғой, эпиграммаға барған әзірсе жастардың ішінде ешкім жоқ ғой деймін. Мысалы эпиграммаға жақсы барды, ол қалай қабылданды? Мысалы бірнеше ағаларыңа жаздың, замандастарыңа жаздың. Жалпы эпиграмма жанрына келуіме мен негіз оған жаңа бірден осы жанрды жазайын деп үйтіп келе салған жоқпыз. Ең алғаш осы Казгуде жүрген кезде Ермахан Шайқы ағамыз бар ғой, Шайқұлы. Сол кісіге мен жаңағы практикаға барған кезде бірде екілі материал жазып, одан кейін ағамыз бір бет толтыра алмай жатқан кездері болды. Сол кезде мен де жазып көрейін деп сол бетке сатиралық беттің шығуына бір аздаған үлесімізді қосқанбыз. Содан кейін Ермахан аға айтты, сенің осы жанрға икемің бар сияқты, әрі қарай да жазып көрші деп. Сөйтіп гонорарымызды қойып, сол кезде жазғанбыз. Кейін келе осы жаңағы Жарасхан ағамыздың, сосын Шона Самаханұлы секілді Османхан ағаларымыздың жаңа эпиграммаларын оқып, енді бұл жанр кенже қалып қалды. Сондықтан осы эпиграммаға сұранып тұрған бізде
замандастарыбызга көп соңдон осуну жазып көрсөм калай болот деп байкап көрдүм. Энди кезинде Жарасхан агабыз жазган кезде жаңагы токум баурун алып туулаган адамдар болуп тийиз го. Ренжип, арасы салкындап, кийим барып түшүнүп, түшүнүсүп кеткен жагдайлар болупту. Энди мен де жазган кезде реакция бирден байкалды. Буган дейин энди сенин бир жазып жүргөн өлеңиң болсун, жаңа макалаң болсун, ого назар аудармайтын адамдар бирден ана эпиграмма чыккан кезде жаңа дүрсөй коя берип башкача түшүнүп калып, сондай мисалы бир адамды энди эпиграмманын өзү шарты эрежеси де солай чыгар. Бир адамды жаңа мактап отуруп, анын бир жаңа олку тустарында айтуу сол секилде менин де аларга беретин жообум дайын турат, бирок алар жалпы менин эме өрүнүмдү түшүнүп, бир агабыз жаңа сол эпиграмманы жазган автор экенимди билип коюп, мени орто жолдон машинадан түшүрүп кеткен жагдай болду. Кадимдей. Иә. Сосын өзүмө каршы бир өлөң жолдорун жазып жүргөн агаларыбыз болду. Одан кийин мына смайликтер бар го. Энди ар кашыктыкта калаларда туратын агаларыбыз, Алматы сыяктуу, Караганды сыяктуу жерлерде туратын агаларыбыз энди булай бетпе-бет кездесип эчтеңесин айта албайт го, мүмкүндүгү жок. Сондуктан жаңагы кабагын түйүп турган, эмесе жодорун түйүп турган сондай смайликтер жибергенде жагдайлар болду. Соган караганда энди бул менин эпиграммаларым сол әсер етті ғой деп ойлаймын айналадағы адамдарға. Содан кейін ол кісілер маған кейін келе бір түзу көзқараспен қарай бастады. Бізде бір өлең сұрайтын дәстүріміз бар. Жаңа кітаптан, жаңа өлеңдерден. Ескірген қиял деген өлең жоқ пе? Шақырған шақта шалғайдан кісіне үміт, қиялым қандай болды екен, кім біледі? 10 жыл бұрынғы суретім түсіме кіріп, 10 жыл бұрынғы арманым күлдіреді. Кінәмшіл көктем кешегі гүлін де бермей, ақи көз жаңбыр өшірген болдым мен оттай. Елжіреген көздердің бірін де көрмей, уәде берген алақандардың бірін де таппай. Көңілсіз әуен кезіп жүр салқын көшемді, құштарлығымның нотасы құратын тізбек. Еркелеп бекер жүрегім алқынбаш енді, 10 жыл бұрынғы әсерді музейден іздеп. 10 жыл бұрынғы шақырған жолдарымды ұмыт, шертілген шемен түсірді күй тұрларынаға. Отырмын бүгін еріксіз қалғанымды ұғып, 10 жыл бұрынғы қамбаған ұйқыммен ғана. Жалпы сені өзгерткен кітап қандай кітап? Жалпы мені өзгерткен кітап Шәкәрімнің таңдамалы жинақтары, олардың ішінде жаңа Үш анық бар, Мұтылғанның өмірі, Иман айнасы секілді бірнеше жаңа философиялық ойларға құрылған Шәкәрімнің шығармалары, жаңағы келдім қайдам, қайдан кімге пайдам дейді ғой. Сол секілді Шәкәрімнің жаңа өмірлік сұрақтары, жалпы адамдық борышын секілді адамның алдындағы бір ұстанымдарын айқындап беретін ойлары Шәкәрімнің осы біздің оянуымызға, жан дүниеміздің тілеуіне бір ерекше ықпал еткен секілді. Қазақты, жалпы сенің пайымдауынша қазақты өзгерткен қандай кітап? Қазақты өзгерткен кітап Мұхтар Мағауиннің Аласапыраны мен Әбіш Кекілбаевтың Елең алаңы деп ойлаймын. Ал әлемді кең масштабта алсақ, әлемді өзгерткен кітап? Әлемді өзгерткен кітап меніңше Гетенің Фаусты деп айтуға болады. Фауст. Балаңа ұсынатын кітаптар болады, иә? Балаңа енді екі кітаптың бірін бермейсің. Мысалы, сен өзің балаңа қандай кітапты ұсынар едің, немесе ұсындың оқуға? Жаңағы осы былтыр ғой деймін, Фолиант баспасынан
Астрид Линдгреннің «Ұзыншылық пипи» деген кітабы шықты. Сол кітапты мен өзім қызығып оқыдым. Сол кітапты жаңа өзім балаларыма да оқыттым. Сондай енді баланың жанына тереңдеп баратын сондай кітаптар. Кітаптарды жас ұрпаққа оқыту керек бізді ойлаймын. Бізде бір ерекше дәстүріміз бар. Онда мен қазақ әдебиетінің бір белгілі бір шығармадан, ол поэма болады, проза болады дегенде, роман болуы мүмкін, содан үзінді оқиым. Соны қай шығарма екенін тауып көру керек. Майдан етіп дүние төрін, темір гүрзі қақтап отқа, жекпе-жек кеп өмір өлім соққыласып жатқан жоқ па? Арқалап сол майдан жүгін қырғын соғыс ортасында көкірегінің кекті зілін қоса түйіп қорғасынға, қанды қырғын қапылыста айырылып бар жолдасынан жараланған жолбарыстай, өрт жанарлы бір жас ұлан ырғып бұлттан түсер жайдай, өзі оқ боп атылғандай ерегіске жанын тігіп, күтті жауын тас бекініп. Бұл шығарманың авторын сұхбат барысында айттың, өлеңін мысалға келтірдің. Қасым Аманжолов. Қасымның қай шығармасы деп ойлайсың? Қасым Аманжоловтың анау кім ғой? Тусой ғой. Абдулла поэмасы бұл. Өмірден 26 жасында мына фашизмге қарсы соғыста мерт болған Абдулла Жұмағалиев. Абдулла Жұмағалиев. Жұмағалиев жайлы дастан болатын. Олай болса, ол жеке біздің кітап марқа бағдарламасына келіп, өзіңнің жақсы өлеңдеріңді, жақсы ойларыңмен бөліскеніңе рахмет айтамыз. Сіздерге де рахмет. Қадірлі кітап құмардың көрермендері, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Бүгін бізде қонақта Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, талантты ақын Олжас Қасым болды. Келесі хабарға дейін сау, саламатта болыңыздар.